Барсы шығанағындағы созылмалы экономикалық күйзеліс, нарықтағы мұнай мен газ бағасының төмендігі және тұтыну тауарларының қымбаттауы бұл аймақтағы елдердің экономикасын тығырыққа тіреді деп жазады Asia Times басылымы. 2014 жылдың жазында әлемдік нарықта қара алтын бағасы күрт құлдырады. Салдарынан Бахрейн, Катар, Кувейт, Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы мен Оман елдері жылдар бойғы экономикалық өсімінің қарқынан айрылды. Сол жылы мұнай бағасы 114 долларлық межеден 60 долларға дейін арзандады. Ал 2016 жылдың басында баға бареліне 30 долларға жетті. Мұнай бағасының құлдырауы аймақ үкіметтерінің қарызының еселеп өсуіне әкеп соқтырды. Мысалы, Бахрейннің мемлекеттік қарызы жалпы ішкі өнімінің 100%-на жуықтаса, Оманның борышы 3 жыл ішінде 5%-дан 40%-ға дейін артты, деп хабарлайды Asia Times. Елде 2015 жылдан бастап өндіріс орындары қысқарып, жұмысшылар, соның ішінде шетел азаматтары табыстарынан айрылған еді. Бұл көптеген экспаттар үшін елден кетудің тура жолы болды. Осының салдарынан мүлік нарығы тоқырауға ұшырады. Парсы шығанағының көптеген елдерінде бұл мұнай мен газдан кейінгі негізгі табыс көздерінің бірі. Туристер секторы да күйзелістің шырмауында қалды. Шетел туристерінен түсетін табыстың қысқаруы мен бос қонақ үйлердің қаңырап қалуы бизнестің аяғынан шалды. Жыл сайын артқан экономикалық проблемаларға Йемендегі соғыс отқа май құйғандай болды. Оңтүстік Африка фермерлерінің үрейін тудырған мәселе. Оңтүстік Африкалық фермерлер одағының мәліметінше, елдегі ақ нәсілді фермерлер тез арада өз жерлерін сатып жатыр. Үстіміздегі жылдың басында ел президенті болып сайланған Сирил Рамафозаның алғашқы тапсырмаларының бірі жерді жеке меншіктен мәжбүрлеп айыру болатын. Сіз 25 000 акрдан артық жерге ие бола алмайсыз. Ал егер сіз жоғарыда айтылғаннан артық аумаққа иелік етсеңіз, жер теліміңіз өтемақысыз мемлекет меншігіне өтеді. Әлбетте, байшыкештер меншігінен өз еркінен бас тартпаса анық. Сондықтан біз олардың жерлерін мемлекет иелігіне өткізудің тетіктерін ойлап таптық, деген еді Монташе. Бұл мәлімдеме нәсіліне қарамай барлық адамдардың арасында дау тудырды. Африканың ірі кәсіподақтары бұл жағдайдың жұмыс орындарының азаюына және болашақта оңтүстік Африканың өз-өзін асырай алмайтын жағдайға әкелетінін айтып дүрлігіп отыр. Африка, Мексика және Үндістанның бай және кедей кварталдарына биіктіктен назар салсақ. BBC басылымының көп қырлы фоторепортажы әлеуметтік теңсіздіктің ауқымы мен қарқынын айқын көрсетеді. Оңтүстік африкалық фотограф Джон Миллер Аниквел Синс жобасы аясында ірі қалалардағы лашықтардың коттедждермен және шұрайлы гольф алаңдарымен қалай шектесіп жатқандығын көрсетеді. Фотограф бай және кедей кварталдарды фотоға түсіріп қана қоймай, сонымен бірге тұрғын үйлерге жақын жатқан қараусыз қалған өнеркәсіп орындары мен ғимараттарды, саябақтар жанындағы жол айрықтарын да басқа да қызығушылық тудыратын пейзаждарды да түсіреді. Спорттың да ақша секілді адамдарды бақытты қылатын күші бар. Осыған қатысты көптеген зерттеулер жүргізілген екен. Британ және Америка ғалымдары жүргізген зерттеу туралы Focus журналы жазыпты. Спортпен күнделікті айналысатын адамдар айтарлықтай көп қаржы табатын адамдар сынды бақытты екен. Осылайша сынақ барысында азаматтардың физикалық белсенділігі мен психикалық көңіл күйі арасындағы өзара байланыс анықталған. 2011-2015 жылдар аралығында ақыш тұрғындар арасында телефон арқылы олардың физикалық және психикалық денсаулығы туралы сауалнама жүргізілген болатын. Сынақ сұрақтарына жауап берген қатысушылар соңғы 30 күндегі көңіл күйлері мен осы кезеңде қаншалықты физикалық белсенді болғандары туралы айтқан, делінген мақалада. Күні бойы диванда жатудан жалықпайтын сынақ қатысушыларының бір айда 4 күннен артық көңіл күйлері болмаса, спортпен үнемі айналысатын қатысушылардың бір айда 3 күннен кем күндері көңіл хоштары болмаған деген қорытындыға келген ғалымдар.